Ал біздің тақырыбымыз не? Біздің тақырыбымыздың Алланың махаббаты кімге түседі енді? Алланың махаббаты Алланыға иман келтіріп, салих амал жасаған Алланың уәлиіне түседі. Алланың досына түседі. Ал енді Алланың досына, уәлиіне түссе не болады? Әл тақырып кірген жоқсыз байғыз ба? Түссе не болады? Міне сол уәлиге түссе не болады? Ол уәлиде қандай нәрселер жүзеге асады? Не пайда болады? Деген сұрақтар. Тақырыпқа кейін кіреміз әлі. Одан кейін аят. Алла Құранда айтады. Мәйде сүресінің 54-ші аяты. Ей уәлезина аману, ей Аллаға иман келтіргендер, мен йертадда минкум ан динихи. Кімдерді, кімдердің қайсы бірлерің Алланың дінінен бас тартса дейді. Бұл жерде пайғамбарымыз сосын заманда мұсылмандар болды. Сосын мұсылмандар көбейді, бірақ арадан кейбір істерге байланысты, кейбір жұмыстарға байланысты, кейбір фитналарға байланысты өкінішке орай діннен шығып кететіндер де болды. Діннен шығып кететіндер де болды. Бұл аяттың екі мағынасы түсінсе болады. Біріншісі, шынымен діннен шығып кететіндер. Бағанағы уәлидің сыртына шығып кететіндер, әулиелік, уәлилік шегаран сыртына шығып кететіндер. Екіншісі бар. Екінші түсінігі бар. Қандай түсінігі? Бір момын мұсылман Алланың досы болды, бірақ оны мен пайғамбардың арасында 100 шкала бар. 100 шкала бар. Сен негізі әрбір момын мұсылман сол 100 шкаланың 100-іне жетуге әрекет жасау керек. Бірақ 100-де ол пайғамбарлар тұрады, 100-ге бара алмайды ол. Бірақ 99-ға ол не істей алады? Ол бара алады. Абу Бәкірден бастап қиямет қайымға дейінгі келген әрбір момын мұсылманға 99-дық шкалаға баруға оған Аллаһ мүмкіншілік береді. Аллаһ мүмкіншілік береді. Абу Бәкір радиаллаху анхудай бола алуға Аллаһ кез келген момын мұсылманға мүмкіншілік береді. Тек қана сол Абу Бәкір дей ол амал жасау керек, ойлану керек, қимылдау керек. Бірақ мүмкіншілігі бар ма ода? Бар. Қол бар, аяқ бар, көз бар, құлақ бар, бүкіл нәрсе Абу Бәкірге берілген бүкіл нәрсе бар. Алхамдулилла. Бірақ енді бірақ Абу Бәкірге жете алмауы мүмкін. Жете алмауы мүмкін. Өйткені Абу Бәкір дей ол амал жасай алмайды бәрібір. Жасай алмайды деуі Құдай оны Абу Бәкір сияқты амал жасау жолын жауып тастамаған оған. Бірақ Абу Бәкірдің орны ерекше. Жақсы. Міне сол 99 шкалаға момын мұсылмандар көтеріледі. Амал жасау арқылы жасау 10-ға барады, 20-ға барады, 30-ға барады, 40-ға барады, 50-ге барады. Бір күндері сол 60-70-те тұрған кезде қайтадан амалдарды тәрк ету арқылы қайда қарай түседі ол? Ол төменге қарай түседі. Қайтадан сол 60-ға, 50-ге, 40-ға, 30-ға, 20-ға түседі. Қайтып көтеріледі. 50-ге, 60-ға, 70-ге, 80-ге, 90-ға қайтып түседі. 10-ға. Бұл шкаланың арасында момын мұсылманның жүруі оның несіне байланысты? Оның осы өмірдегі амалы мен зікіріне байланысты. Амалы менен Аллаһ тағаланы еске алуына байланысты. Қашан ол амалы мен зікіріне бекем болады, сонда ол шкалаларда ол жоғарылай береді. Ал мына жердегі аят Бұл жердегі аяттың бірінші негізгі мағынасы сендерден я юхаллазина аману эй Аллаға иман келтірген момындар мен йертадда минкум ан динихи сендерден кім Алланың дінінен бет бұрса дейді Аллаға еш нәрсе келтіре алмайды бет бұрсаңдар бет бұра беріңдер деген сөз кімде кім бет бұрса дейді ан динихи фасауфа ятиллаху биқаумин Аллаһ тағала сендерден де жақсы бір қауымдап келеді дейді сендерден де жақсы бір момын мұсылмандар пайда болады ол жерде дейді Ол қауым не істейді? Фаятиллаху би қаумин юхиббухум ва юхиббунаху. Оларды жақсы көретін және Алланы жақсы көретін. Алла оларды жақсы көретін және олар Алланы жақсы көретін бір қауымды кеп қояды. Азиллатин алал муъминина ва аиззатин алал кафирин. Момын мұсылмандарға мейірімді болатын және кәпірлерге қатал болатын. Юджахидуна фи сабилиллахи және олар Алланың жолында аянбай күреседі. Уала яхафуда лаумата лаим бір адамның айтқан, яғни Алланың хаққысында істеп жатқан құлшылық ғибадат жасап жатқан кезінде адамдардың айтып жатқан сасық әңгімелеріне мүлде құлақ аспайды. Залика фадлуллахи йутихи мен яша. Және бұл нәрсе міне Аллаһ тағала бір қауымды таңдап алып оған өзінің дініне қызметші қылып және өзінің дінінде жақсы бекем жұмыс істеп қимылдап және соны адамдардың арасында жайып қимылдау деген нәрсе бұл Алла тағала тарапынан берілетін фадл мархамет дейді Алланың фазлы Алланың беретін сыйлық ютихи мен яша Алла оның қалаған пенделеріне береді валлаху васиун алим Аллаһ өте кең яғни оның берушісі оның нығметтері оның адамдарға дайындаған нәрсесі өте көп және алим және Аллаһ бәрінің кімнің не істеп жатқан не армандап жатқан нәрсесінің бәрін толық білуші дейді ұқсастық көрдіңіз ба уәсі беретін нәрселері көп
Кімге береді бірақ оны? Соның ішіндегі лайықтыларға береді. Оны қандай сипатын береді Алла? Алим сипатын береді. Алла алим сипатыменен пенделердің ішіндегі ықыластыларын таңдап, уәсиа сипатыменен сол пенделерге фадыл мархаметті береді. Ең үлкен фадыл мархамет ол не? Ол пайғамбар болу. Пайғамбардан кейін бұл нәрсе берілмейді. Бірақ пайғамбардан кейінгі ең үлкен фадыл мархамет ол не? Сол пайғамбардың дініне қызметші болу. Бұл өте үлкен дүние. Бағанағы аят, мына аят болды ғой, осы аят. Басшағы не деді Аллах Тағала? Сендерден кім муртат болса деді. Бұл түсінікті. Бұның екінші баламасын қарап көрейік енді. Сендерден кім 40-шы дәрежеде тұр да 50-ге қызықпайды. 30-ға түскісі келеді, 20-ға түскісі келеді. Бір амал жасап жасын, оны істегің келмей қалды. Тастағың келді. Оған жалқауландың. Бір жұмыстар бар, діннің дамуына байланысты, исламның дамуына байланысты, мешіттің дамуына байланысты, білімнің дамуына байланысты амалдар бар, жұмыстар бар. Сен соның үстінде істеп жүрсің, бірақ күндердің жалқауландың. Жұмысың қалып кетіп жатыр, дүниең қалып кетіп жатыр, ақшаң азалып бара жатыр. Ана жерге бара алмай жатсың, мына киімді ала алмай жатсың, ана тамақты жей алмай жатсың, ана машинаға міне алмай жатсың. Жолдас балаңа қарасаң, астына көлік мініп алған, анау 570 теңге деп жатыр, ананың қолында iPhone 14 бар. Бірақ сен дінмен жүрсің. Бірақ аналарға қарасаң, жетістікке жетіп жатыр. Бірақ сен істеп жатқан амалың ақырет үшін көзге көрінбей жатыр. Сол кезде ана адам ойлауы мүмкін де, мен неге осылай болмасқа? Намазымды оқиын, құлшылығымды жасайын, главный Алланың бұйрықтарын орындайын, тиғандарынан тыйылайын да осы сияқты дүние мүлікке мен де жетейін. Харам емес қой ол дүние мүлікке жету. Деген сияқты ойлайтын болсаңдар, дейді Аллах Тағала. Аллах Тағала сендерді ол жұмыстан жай алып қояды да шетке. Сендердің олдарыңның арқаларында дайын тұр сол жұмысқа. Алла мені ал деп дайын тұрғандар бар. Соларды алып кеп қояды ол жерге, дейді. Қараңыз, не деп жатыр? Олар не істейді? Биқаумин, Аллах бір қауымды алып келеді. Юхиббухум, Алла ол қауымды сүйеді. Юхиббунаху, олар да Алланы сүйеді. Алланың оларға сүйуінің, олардың Аллаға деген махаббатының бар екенін дәлелдері мына көріністермен көрініс табады. Момын мұсылмандарға өте мейірімді. Момын мұсылмандардың жағдайын өзінің жағдайынан жақсы жасауға әрекет жасайды. Ал діннің дұшпандарына келген кезде қатты, қатал, дінге, шариғатқа келген кезде мықты ұстанады. Алла кафирин юджахидуна фи сабилиллахи, Аллах жолында аянбайды. Малы, жаны, денсаулығы, атағы, абыройы, бұл адамдардың қолындағы дүниесі, байлығы, мансабы, атағы, тағы, креслосы, ақшасы, машинасы қызық емес. Главный ол не істейді? Юджахидуна фи сабилиллахи, Алланың жолында күреседі. Уала яхафуна лаумата лаим, адамдардың айтқан сөздерін мүлде елемейді. Ойбай сен үйтіп қалдың, ойбай сен бүйтіп қалдың, сен жаңағыдай не дейді мәселен, түрлі сөздер бар ғой, сен қап кетіп жатсың, жолдас балаңнан қап кетіп жатсың, бұл осылай жүре бересің ба, намаз оқысаң болды емес пе, не істейсің оны азаннан кеше шейін жұмыс істеп деген сияқты лаумата лаимдердің сөздері, адамдардың сөздері оған қызық емес. Оның бәрін шетке тастап қояды. Аллаға айтады: "Залика фадлуллахи", ей адамдар, ұмытпаңдар, бұлай нәрсені жасай алу бұл Алланың фадлы, Алланың мархаметі, Алланың сыйлығы. Ютихи майяша, Алла оны бәріне бере бермейді. Мәйяша оны қалағандарына береді. Қарайды. 100 000 адамның ішінен қарайды. Кім осы 100 000 адамды басқарып жүруге лайықтырақ? Кім басқара алады? Кім істей алады? Кім қимылдай алады? Мен осыған қазір осы фадылды берсем, осы бір үлкен бір аманатты берсем, пайғамбар көтерген аманатты берсем, бұл не істей алады? Қолына не келеді бұның? Кім не істей алады? Бәрі әрекет жасайды. Лайықтыларын Аллах сынайды ғой, а? Дүниемен сынайды, атақпен сынайды, абыроймен сынайды, аштықпен сынайды, қорлықпен сынайды, өліммен сынайды, аурумен сынайды, түрлі-түрлі нәрселермен сынап. Соңында дайын болған кезде мәдиттағыны Аллах өзінің дінінің жайылым береді. Бірақ ол бай болмауы мүмкін, ол атақты болмауы мүмкін, оның креслосы болмауы мүмкін, оның 570-сі болмауы мүмкін, оның қолында 14-ті болмауы мүмкін. Бірақ оның қолымен не жүзеге асады? Оның қолымен Аллах бағана айтқандай, анау қараңғылықта жүрген адамдарды нұрға Алланың өзі келіп, Жәбірейіл періштесімен шығармайды ғой. Себеп ретінде кімді пайдаланады? Сені пайдаланады. Соны уәли дейді. Соны әулие дейді. Соны Алланың досы дейді. Осы өмірде қараңғылықтан адамдарды әйтеуір шамасы жеткенге шейін сүйреп, тартып, Алланың рахметіне, Алланың жәннатына қарай сүйреп жүрген адамдарды Аллах менің достарым осылар дейді.